2002 жылы қысқа олимпиада ойындарын Америка құрама штаттары қабылдады. Солт-Лейк-Сити қаласындағы 4 жылдықтың дүбірлі додасына Қазақстан құрамасы 7 спорт түрінен 51 спортшымен барды. Тәуелсіз ел ретінде 3-ші рет қатысқан ақ олимпиадада Қазақстан туын конькимен жүгіруші Радик Бекчентаев алып шықты. Бекчентаев бұған дейін Лиллехаммер мен Наганада қысқы ойындарға да қатысқан, бірақ жүлдеге қол жеткізе алмаған еді. Соған қарамастан ел басшылары осы спортшыға мықтап сенім артты. Алайда қазақ елі 8-24 ақпан аралығында өткен қысқа олимпиада ойындарында жүлдесіз қалды. Осы дүбірлі додада олимпиада ойындарының жеңімпазы һәм жүлдегері Владимир Смирновтың жоқтығы сезілді. Конькимен жүгіруден Нагана олимпиадасының қола жүлдегері Людмила Прокашева болса, бұл жарыста сәтсіз өнер көрсетті. Ол 1000 метрге жүгіру жарысында 28-ші орыннан көрінсе, 3000 метрге жүгіру жарысында 16-ші қатарға жайғасты. Ал Наганада қола жүлде әкелген 5000 метрлік дистанциясында Прокашева мәреге жете алмады. Ту көтеріп шыққан конькимен жүгіруші Радик Бекчентаев болса, 1500 және 5000 метрге жүгіру жарысында тек 19-ші орыннан ғана көрінді. Осы олимпиадада хоккейден Қазақстан әйелдер құрамасы ерекше көзге түсті. Ірі спорттық державасы бар елдермен терезесі теңдей ойнаған Қазақстан құрамасы жартылай финалға дейін жетіп сүрінді. Жартылай финалда қазақстандық хоккейші қыздар Германия мен Қытай құрамаларына ұтылып, 8-ші қатардан көрінді. Бұдан бөлек қазақ спортшылары шаңғы жарысы, биатлон, тау шаңғысы, тұғырдан секіру, фристайл секілді спорт түрлерінен де өнер көрсетті. Дегенмен бірде-бірі ақ олимпиада жүлдесіне қол жеткізе алмады.